Наурыз еді, шуақтанып, күн тұрған, дал оянып, тіршілікке ұмтылған, ашаршылық қасіреті жадымда, қазақтарым бастан кешкен түн тұман. Қазағым аш иттей боп ұлыған, ісіп кепкен, тым қайғылы, қиын хәл. Өліп жатыр, бұратылып аштықтан, күйінемін, менің тәуір күйім бар. Аш нәресте, шырылдайды ыңылдап, ана шіркін сәбиімен бір жылап. Қос емшегін тоқпақтайды қолымен, есі шығып, сүті жоқ деп тұржылап. Бишаралық хәлін көріп ананың, көкіректі езгілейді наламың. Ашаршылық апатының құрбаны, аяп тұрмын мына сәби баланы. Өлік сасып жатыр мына далаңыз, ашаршылық жоқ қой саған шарамыз. Құйған жаңбыр, суық желмен аязда, жансыз дене мұз боп қатқан қараңыз. Шөмеле тұр, ай далада жиналған, сабақтары шірік тартып, уланған. Бір жас сәби содан масақ іздеп жүр, нәзік қолмен сүртіп көзін суланған. Көрінеді, қабырғасы ырсиып, іші сініп, сыртқа шыққан тырсиып. Ұқсамайды тірі адамға сұлбасы, тірі әруақ адам емес құрсиық. Бишаралар түңілген бұл өмірден, қар астынан жем іздеді қолымен. Жаратқан-ау жан азабын тартардай, жазығы не түсінбеймін сонымен. Төз алмаймын мен мынандай сұмдыққа, арашасы бола алмадым мұңдыққа. Қандай жауыз ашаршылық әкелген аласұрдым, көзім жетпей шындыққа. Келді үкімет, тәркіледі астықты, етті зорлық, жасап елге қастықты. Көмілусіз қанша сүйек шашылды, соны ойлап суарамын жастықты. Айтшы үкімет, бұл не қылған мазағың? Көз алдымда тартып жанның азабын, малын алып, үйсіз күйсіз қалдырған, ажал құшып қырылуда қазағың. Ен даланы жайлағандай жын пері, түк қалдырмай тұл еткен кім бұл жерді? Ашаршылық зұлматына күн ертең, жауапкер деп тарталамыз кімдерді? Көшпелі ел, ен даланы жайлаған, малын бағып, қыз соғымын сайлаған. Дихандыққа бейім емес қазақты кім ажалдың аранын айдаған? Кім оларды сұм ажалға тап қылған? Қырып, жойып, жаппай ажал таптырған. Маң далада мал өсірген қазақтың шат көңілін, жайлы өмірін жоқ қылған. Көкіректе көп болып тұр сауалым, бұл зұлматтың кім береді жауабын? Мен сұраймын, айтыңдаршы ағайын, кім тартады бұл зұлматтың зауалын?